сапалы өнім саулық кепілі өңірде атамекен кәсіпкерлер палатасының жиыны өтті Кезесу барысында тұтынушылардың құқықтарын қорғау мақсатында сапалы өнім жобасы таныстырылды жобаның бағыты мен міндеті қандай тілші тарқатсын кәсіпкерлердің құқығын қорғау күн тәртібінде қозғалған басты тақырып бүгінгі күні барлық бақыттағы шараларды қолға алу қажет тұтынушылар жоғары сапалы тауар сатып алу керек ал жергілікті кәсіп орындар бәсекеге қабілетті болуы тиіс сондықтан да елімізде сауда және интеграция министрлігінің бастамасымен сапалы өнім жобасы қолға алынуда дейді маман иелері оның басты мақсаты азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету за девять месяцев текущего года ағымдағы жылдың 9 айында біздің департаментке облыс тұрғындарынан бір сегіз өтініш келіп түскен Оларда қарау нәтижесінде тұтынушыларға жиырма бес бүтін оннан алты миллион теңге қайтарылды бөлшек сауда қоғамдық тамақтандыру тұрғын үй коммуналдық шаруашылық тұрмыстық қызмет көрсету туристік қызмет көрсету және электронды коммерция сияқты салалар бойынша тұтынушылардан өтініштер түсті облыста отыз сегіз сауда базары он екі сауда желісі жұмыс істейді жалпы саны алпыс нысан онымен қоса сауда орталықтары мен тұрғын үйлер және екі мың алты жүз жиырма жеті тұрмыстық дүкендер тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша мемлекеттік бақылау жүргізілуде жоба аясында тәртіпті қалпына келтіруге бағытталған заңнамалық тетіктер әзірленді мәселен қостанай облысындағы тұтынушылардың құқықтарын қорға одағында тестік сатып алу тетігі жұмыс істейді ол сатып алушылар тауар үлгілерін таңдауға және қызметтерді сатып алу құқығын береді тұтынушылар түсінгілері келмейді бірақ өнімдер нашар материалдан жасалса онда оны алу қиындық тудырады материалдар дұрыс болмаса кәсіпкерлер арасында бәсекелестік болмайды бұдан бүлек жиында сырттан әкелінетін өнімдердің талапқа сай келмейтіні айтылды кейбір жағдайларда тауардың сапасы мен бағасы сәйкес келмейді ал қолға алынып жатқан тестік сатып алу тетігі тұтынушылардың жағдайын одан әрі жақсартады кәсіпкерлерге адал бәсекелестікте жұмыс істеуге мүмкіндік береді құзыретті органдар жан жақты қолдау көрсетуге дайын екендерін де айтып өтті айдана аманатқызы руслан жабаев қостанай телеарнасы